Сәлем, достар, сіздермен бірге Адаец. Және де кешегі видеода мен бұл скинді мен ала алмаған болатын, өйткені ол ойында қателіктер шығып, маған бұл скиндар келген жоқ. Және де бүгін таңертең тұрған кезде маған Гарена сайты жазып, маған скиндар келді. Және де оларды сіздерге көрсетейін. Олар оружие, міне, МК-ға келді, ол осылай көрінеді. Міне, бүйтіп айналдырып көре. Және де мында, міне, автомат Калашников АК-47-ге келді, міне. Негізі жақсы скин, ойнаған кезде де жақсы көрінеді. Бұны мен де ойнадым жаңа. Және де түнімен құр жатпай, мен тағы да ойнадым. Және де мен айдаһар рухтарын жинадым. Душа драконов. Және де тағы бір скин ашуға болады. Және де мен осы скинді кеше алдым, және бұған қарама қарсы не періштені алайық. Міне, кеше шайтанды алдық, дьявол. Енді бүгін ангелді алайық. Получить деген басамыз. Вы успешно отправили подарок деп шықты кешегідей. Және де складтан былай қараған кезде ол бізде мында тұрады екен. Міне, және, достар, менде екі скин болды бір біріне қарама қарсы. Бұл скинмен жаңа ойнадым. Жақсы көрінеді былай жалпы. Мына скинге қарасақ, бұл да енді так себе. В общем, екеуі де бір біріне қарама қарсы жақсы. Енді, достар, сол айтайын дегенім, жеке бөлек бөлек видео жасаймын деп айттым, жасадым, сіздерге көрсеттім. Сонымен сол, достар, бұл видео ұнаса, каналға тіркеліп, лайк басып, өз ойларыңызды комментке қалдырыңыздар. Сіздермен болған мен, Адаец. Келесі видеода кездескенше, қош, сау болыңыздар.